Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев өткен жылдың 28 наурызында пайдаланбаған ауыл шаруашылығы жерлерді мемлекет меншігіне қайтаруды тапсырған болатын. Мемлекет басшысының тапсырмасын орындау мақсатында облыста жұмыс тобы құрылғаны белгілі. Бүгінгі брифингте осы топтың атқарылған жұмыстары айтылып, жерге қатысты мекеме басшылары бірқатар мәселелерді жіпке тізді. Жер қатынастары басқармасының қызметкерлері өткен жылы президент тапсырмасын орындау бойынша 5 бағытта жұмыс жүргізген. Осының нәтижесінде бүгінде облыста 203 мың гектар жер мемлекет меншігіне қайтарылды. 22 жылы президенттің тапсырмасы толығымен орындалды. 203 мың гектар мемлекет меншігіне қайтарылды. Енді ауқымды жұмыс істелді. Биылға жыл басынан 70 мың гектар жер былай айтқанда қайтарылды. Сонымен қатар қазіргі кезде тұрғын үй соғуға жер телімін алу үшін азаматтар үйде отырып ақ электронды түрде кезекке тұра алады. Қойылған кезектің ретін білу үшін кез келген азамат ЖСН номерін терсе болғаны. Бүгінгі күні кезексілік саны 187 мың азамат. Бұның бәрін біз электрондыға көшірдік. Ол не деген сөз? Бұрын қағаз жүзінде қабылданатын болса, қағаз жүзінде архивте жатып кезекшілік жатты ғой. Ол заңды бұрмаушылыққа келді. Жалпы облыс бойынша мал жайылым тапшылығын жою мақсатында бірқатар ауқымды жұмыстар жүргізілген. Қосалқы жер қорындағы 376-да 9 мың гектар жайылымдарды ауылдық елді мекендерге қосылған. Нәтижесінде мал жайылатын жайылым саны артты. Гүлзат Сидуллақызы, Қанат Бақытұлы, Айқын ақпарат.